азаттық радиосында руслан меделбектің жан шипа психологиялық подкасты армысыздар есімім руслан меделбек бұл азаттықтың жан шипа психологиялық подкасты біз бұл подкаста бала тәрбиесінен бастап отбасындағы қарым қатынас жүрек тыныштығы жан дүниедегі гармония суицидті алдын алу депрессия стрестен шығу адамдар арасындағы қарым қатынас сияқты тақырыптардың бәрін қозғаймыз бүгінгі эпизодымызда практик психолог жанат қалиевпен бірге баланың ересек өмірге қадамы адамның психологиялық тұрғыдан есеюі баланың ата анадан бөлініп үлкен өмірге аяқ басуы бала позициясында қалып қойған ересек адамның мәселелерін талқылаймыз бұған қоса ата ана мен баланың сепарациясы деген не инфантильді адам деген кім міне осы сауалдарға жауап іздейміз жанат қалиев психоаналитика бағытында жұмыс істейтін практик психолог үндістанда медитация бойынша арнайы орталықтарда оқыған жеке отбасылық терапиялар өткізеді психосоматикалық симптомдармен жұмыс істейді Жанат подкасымызды мына бір сауалдан бастағым келіп тұр жалпы психологияны оқып зерттей бастағанымда балалығы көп ересек адамдар бала өмірден ересек өмірге психологиялық тұрғыдан өте алмай қалған адамдар жайлы көп оқып естідім жалпы психологиялық тұрғыдан ересек адам дегенді тыңдарманға түсіндіріп берсек психологиялық тұрғыдан есеген адам деген кім енді ә, ересек адам дегеніміз кім жауапкершілікті өзіне ала алатын адам ғой одан кейін өзіне рұқсат ете алады өзін шектей алады енді ішкі тіреу болады сыртқы тіреу болады да ішкі тіреу деген өзінің енді мен жеке тұлғамын мен өзім қалауымды түсінемін өзімнің қажеттіліктерімді ыыы ала аламын қажеттіліктерімді қалыптастыра аламын және өзімнің құндылықтарым бар ішкі құндылықтарым бар деген ой болу керек та тұлғалық соған ә, жету ғой есеу ә, есею деген мәселесі Атана негізі баланы ересек өмірге материалдық физикалық жаңағы физиологиялық қана емес психологиялық тұрғыдан да дайындау керек қалай дайындау керек қандай алғы шарттары бар бала жаңағы психологиялық тұрғыдан сау мықты болып өсу үшін ата ана мен жақындары не істеу керек диалог керек контакт керек әрқашан күнделікті күнде өлікті, күнде жарты сағат болсын бала шағаңызбен сөйлесіп жаңағы ішкісін дүниесін шығарып сөйлетіп өз өзін түсінуге көмектесіп үйрету керек та сол кезде мені басқа адамдар қабылдай алады екен ғой демек менде өзімді де өзім қабылдай алады екен, мен де жеке тұлғамын екен деген өз өзіне сыйластық өз өзіне деген өз -өзіне шартсыз махаббат пайда болады сөйтіп қалыптасады ал бала қай жастан бастап мысалы психологиялық тұрғыдан ересек өмірге өте бастайды ы ә, негізі енді кәмілеттік жас 18 сегіз жас дейміз ғой қазір мен ойымша енді кәмелеттік жас 20 жастан кейін қалыптасауды деп ойлаймын әркімге әр қалай, негізі кейбір балалар 16 жастан мысалы баспын десе кейбір ересек адамдар 40 жаста жаспын деп атады ол ішкі дайындығына байланысты қай уақытта дайын болады сол уақытта ересектің деп айтуға құқығы бар бірақ сырт көзбен қараған кезде енді 16 алты жас куәлік алатын жас деп айтамыз 18 сегіз жас жаңағы тұрмысқа шығуға мүмкіндік алатын жас деп айтамыз орташа аламыз ғой бірақ енді адамның өзіне де қарау керек өйткені бөлек болады менің ойымша сол 20 жастан бастап бөлек шығып бөлек өзі тұлғалық өмірін сүре алады соған толық дайын деп ойлаймын ата ана негізі баланы ересек өмірге материалдық физикалық физиологиялық қана емес психологиялық тұрғыдан да дайындау керек қалай дайындау керек қандай алғы шарттары бар бала психологиялық тұрғыдан сау мықты болып өсу үшін ата ана мен жақындары не істеу керек біз адамды тұлғаны бір қатып қалған тас ретінде қабылдап көреміз осындай болдың сондай болуың керексің басқа болуға қақың жоқ деген бір ұстаным ұғым бар да мен ойлаймын адам деген қатып қалған зат емес адам деген құбылмалы өзгермелі а, ә, сол емес па адамның ерекшелігі мысалы басқа жануарлардан басқа жаңағы ә, жаны жоқ заттардан тау тастардан адамда сана сезім бар ол әрқандай бола алады бір кезде жас бала сияқты болса бір кезде ересек адам сияқты болуы да мүмкін бір кезде біреуге пана болса біреуді паналау да мүмкін оған әбден рұқсат психологияда бірақ ересек адам өз эмоциясына қатып қалатын адам емес е болу деген қатып қалу емес өз эмоциясын саналы түрде түсіну түсінген кезде бір кезде біртіндеп біртіндеп өзіңізге жағымды эмоцияны ғана қолданып жағымды жаңағы мінез құлықтарды ғана шығаруға бейімделеді үйренеді адамдардың көбісі өмірін сүрмейді келіп, келіп жатқан эмоцияларын сезіне алмайды Сүру деген сол эмоцияны сезіп дәмін көру денеңізде қандай сезім болып жатыр қазақтарда сезім ыыы ә, чувство мен дене сезімін бөлмейді негізгі ощущение не болып келеді дене сезімі чувствосы сезім болып келеді қазақта сезім ғана бар да былайша айтқанда денеңізде не болып жатыр қандай сезім болып жатыр жалпы қандай сезімдесіз қандай чувство бар соған қарап соны толықтай сезініп егерген болсаңыз ертең күні ажырата аласыз расында менімен -мен не болып жатыр денемде не сезініп жатырмын ішімде қандай күйзелістер болып жатыр Ертең күні соған қайтып оралып қайтып сол эмоциямен сол сезімдерге келген кезде сіз оны білесіз онымен не істеуге болатынын білесіз қаншалықты сіз үшін қанша уақыт жалғасатынын білесіз оған е бола аласыз ересек деген меніңше сол өзінің жаңағы әр көріністерін әр құбылыстарын түсініп зерттеп толық меңгере алғаннан кейін ересек бола бересіз да былайша енді оның жаңағы былай шектеуі жоқ өсе бересіз өсудің шектеуі жоқ сана сезімнің кеңеюінің шектеуі жоқ осы тұста тыңдарманнан келген мына бір сауалды қойғым келіп тұр жиырма төрт жастамын ашулансам қолыма не түссе соны лақтырып өзімді ұстай алмай қаламын бірде үйде ересектермен сөзге келіп қалып өзімді ұстай алмай шай ішіп отырған жерде үстелді төңкере салдым осы қылығыма қатты ұяламын бірақ өзімді ұстай алмай қалам. алда мұндай жағдай қайталанбас үшін не істесем болады дейді яғни бұл 24 төрт жастағы жігіттің ісі балалық әрекет пе әрине әрине ә, мысалға ә, жас кезде жаңағыыы ә, ә, аральная стадия деген болады бір жарым жасқа дейін толғаннан кейін одан кейін ыыы ә, анальная фаза деген болады ол бір жарым жастан үш жасқа дейін енді орташа мөлшермен одан кейін идипальный период деген болады үш жастан жеті жасқа дейін сол кезде анальный стадияда балалар өзінің жаңақ шекарасын қорғап үйрену керек менмін мынау менікі менің шекарама кірме деген сол кезде егер сол қажеттілігі көрінбей қалған болса оған мән берілмей қалған болса немесе ол қажеттілігі басылып қалған болса өстіп есеген кезде сондай мінез қалыптасып қалуы мүмкін өйткені әр сөз жаңағы әр ыыы ә, келе алмайды да эмоциясына ие бола алмай қалады тура сол жас кезіндегіндей триггер алуы мүмкін да сонымен эмоциясына ие бола алмайды как будто жаңағы ә, кішкентай жас кезіндегі сол бір жастан үш жасқа дейін қалыптаса алмаған кезі қайтып келеді да қазір енді шамасы бар ғой қазір шамасы бар бірақ эмоциясына ие болмайды психикалық тұрғыдан жаңағы қалыптаспаған бұ бір кездерде ә, ойыншығын лақтыруға рұқсат бермей қойды қайта ойыншықтарын лақтырған балалар кейін столды аудармайды өйткені оның дәмін сезіп көрген қалай болады екен мысалы таяқ жеп қалуы мүмкін әйтпесе қабылдауы мүмкін әйтпесе ұрсуы мүмкін не болса да оны істеп көрген ал ол кезде шамасы келген жоқ ол кезде басылып қалды қазір шамасы бар істей алады и сол үш дейін істемеген затты қазір істеуі мүмкін да пока жаңағы психологпен соның түбірін тауып өзін мен неге осыған жаңа қайта қайта тығылып қала беремін мен неге осыған жаңағы қамалып қала беремін осы модельге қайтып келе беремін деген өзінде адамның жаңа сұрақ туындамай оны тауып шешу өте қиын қазір психологияда инфант немесе инфантильді адам деп жатады бұны да бұл терминдерді де көп ести бастадық инфант және инфантильді адам деген кім жалпы осы терминді тыңдарманға қарапайым тілмен түсіндіріп берсек және адам өзінің инфантильді позицияда екенін қалай түсінуге болады Инфантильді адам дегеніміз көбінесе сол балалық шағында фиксация болып қалған адам мүмкін анасынан сепарацияланбаған шығар уақытында одан кейін ондай адамға бәрі дайындап беру бәрі істеп беру керек сияқты бәрі міндетті сияқты болып көрінеді да өзі қажеттілігін алып керегін а, жаңағы керек десеңіз жаңағы керегі нан барып ала алмайтын адам сияқты да былайша айтқанда маған қажет мен соңға баруым керек бірақ мен бармаймын мен күтіп отырамын маған қашан жасап алып кет бермегенше сондай жаңа өмірлік позициясы болса ол инфантилді адам деп айтуға болады инфантильді адамның өзінде а, бірнеше сатыға бөлуге болады бір адамдар а, өзінің жаңағы мысалы қа, элементарлық қажеттіліктерін істей алмайды да мысалы киімінің қайда екенін білмейді киімін кей танымайды кейбір адамдар өзінің ақшасына ие бола алмайды ол да инфантильдікқа жатады кейбір адамдар мысалы ата анасының жаңағы көлеңкесінен шыға алмай қалады ол да адам болады неше түрлі көріністері болуы мүмкін енді қоғамда барлығымыз бірдеңе істейміз бірдеңемен айналысамыз кейбір ситуацияларда инфантилді болуымыз мүмкін бірақ тағы қайталап айтқым келеді саналы түрде егер оны байқамасақ ол проблема жан жағымызға бірақ өзіңізге өзіңіз саналы түрде инфантилді болуға да рұқсат беруге болады кейбір жағдайларда оның өзі де ересектік позиция өйткені ішіңізде неше түрлі көріністеріңіз бар да бриллиант сияқты ғой адам былай қарасаңыз неше түрлі қыры бар миллион қырлы қыры бар бриллиант сияқты бір қырыңыз инфантилді болуы мүмкін мүмкін жарты қырларыңыз инфантилді болуы мүмкін жаңа жеке шекара туралы айтып қалдыңыз ересек адам үшін және бала үшін жеке шекараның маңыздылығы қанша жеке шекара негізі тұлғалықтың бастамасы қандай қылықтарыңыз болса да қандай эмоция ойларыңыз болса да бөліп алған дұрыс та мынау менмін мына эмоция менікі мына қалау менікі мына талғам мына мысалы құндылық мына қажеттілік менікі тек өзім үшін ғана мен қажет етіп тұрмын ал мына қажеттіліктер бұл мамамның қажеттілігі ма әкемнің қажеттілігі ма бауырымның қажеттілігі ма қоғамның қажеттілігі ма бүкіл қазақ елінің қажеттілігі ма бүкіл адамзат қажеттілігі ма өзара бөліп түсініп алу керек та проблема жаңағы ә, біреудің қажеттілігін өзіңіздің ішіңізге сіңіріп алған кезден басталады вообще то сіздің жаңағы ресурстарыңыз сіздің ішкі былай аса дарындарыңыз оған арналмаған бірақ сіз оны алып алдыңыз оған ие болғыңыз келеді ол кезде қандай жол бар немесе күйес выгорание болады немесе шамаңыз келмейді беліңіз сынады немесе тағы бірдеңе бола ма тағы бір, біреу кінәлі бола ма ол үшін өзіңізге тиесілі емес затты жүкті көтергеннен кейін проблема болады да расында да риза болмайсыз көңіліңіз толмайды істегіңіз келмейді қарсыласасыз қашасыз сол үшін жеке шекара өте маңызды мен кіммін мен не қалап тұрмын құндылықтарым қандай қажеттіліктерім қандай жеке шекара деген сол негізі ал атана ана кеткен баласының жеке шекарасын қалай қорғау керек қалай мысалы бізде әлі бар иә мысалы жиырма бес жастан асып бара жатқан баласына қашан үйленесің деген қысым тұрмысқа әлі шықпаған өзінің амбициясы өзінің жоспарлары бар қыз балаға неге тұрмысқа шықпағансың деп жан жақтан қоғамның қысымы болады яғни біздің ересек адамдар үлкен адамдар өзінің есейіп кеткен балаларының шекарасын бұзуға өте бір әуес келеді осы балалар есейіп кеткен ата аналарға қандай кеңес берсек болады а, мысалға қараңыз сұрақтың өзін айтқан кезіңізде күлкім келді ересек адамдар өз балаларының шекарасын қалай қорғауға болады деген вообще то жаңағы балалардың өзің шекаралары бар олар өздері қорғанып алады тек қана сіздер оны баспасаңыздар болды біреудің шекарасын қорғайым деген біреудің бақшасын басу ғой мысалы сіздің жаңағы қалаған енді неңіз не бар да енді заборыңыз бар да сіздің бақшаңыз сіз аласыз енді тура жаныңызда балаңыздың бақшасы тұр сат сіз заборыңызды балаңыздың садының сыртына қоясыз да мен сенің шекараңды қорғаймын дейсіз қалай ол мүмкін емес қой ол қалай есеу керек қалай тұлғалық сезім болу керек қалай өмірін сүру керек ертең күні мысалы жарайды үйленгеннің өзінде алады да келін алып келеді де күтіп отырады сізден так мен не істейін жақсы көрейін ба ұрысайын ба бірге тұрайын ба тату тәтті өмір сүрейін ба әлде жаңағы жанжал болайын ба қалай вообще тамағы тәтті болды ма тәтті болған жоқ па деп сізге қарап тұрады сұрап көзі іздеп тұрады сіздің жаңағы ризашылығыңызды ризашылық болғанда енді сіздің ойыңызды мнениеңізді іздеп тұрады ол оның ішінде емес қой ал жаңағы үйленесің ә, ба не істейсің ананы істейсің ба мынаны істейсің ба деген ол басқа сұрақ оны өзіңіз жаңағы тұлға ретінде қалыптасқан болсаңыз сол жеткілікті Балаң соған қарап өсет, соған қарап үйренеді анау тауық балапан тар шоқып үйретеді дейді ғой тура сол сияқты айтқаныңыз көп естілмей қалады бірақ мінез құлып жаңағы модель поведения дейміз ғой Сәрекеттеріңізді тікелей қабылдайды 100%. ол критикасыз өтеді Акешенің шешенің мінез қылықтары жаңағы сәрекеттері критикасыз өтеді Бесанаға тура барады сол үшін біреуді ыыы ә, балаңыз болса да біреуді ыыы ә, өсірем оқтам жаңағы үйретемін деп ойдың қажет жоқ өзіңіз өзіңізді баптасаңыз сол жеткілікті балаларыңызға содан алады бірақ әрине атана ретінде айтуға болады қашан үйленесің не жұмыс істеп жүрсің деп бірақ ол команда директивті түрінде болмау керек та ол қатар құрбы ретінде сөйлесуге болады мысалы не тірлік істеп жүрсің қандай қызықтар болып жүр деген сияқты қылып сұрауға болады вообще та ойың бар еді қалай ойлайсың деп ол кезде бала да уже директивті түрде қабылдамайды ол кезде бала да уже былай айтсаң жылы жылы сөйлесең жылан үнінен шығады дейді ғой суық суық сөйлесе қайтып кіріп кетеді дейді сол сияқты бала да мысалы ішкі ойынмен бөлісуі мүмкін осындай ой болып жүр былай болатын еді былай болатын еді ол кезде жоқ сен былай істе былай істе былай істе деп ата аналар айтады ол ол қате менің ойымша ол кезде айтуға болады а менің мысалы өмірлік тәжірибемде былай болған еді мен былай істеген едім уақытында мен білмеймін қазір саған қаншалықты ол жарасымды қаншалықты сен оны ала аласың бірақ мүмкін менің жаңағы тәжірибем саған көмектесер сәл жаңағы ыыы ә, кеңірек көзқарас берер деген оймен айтуға болады да құрбы ретінде тең ретінде тең ретінде қабылдайтын болсаңыз сол өзінде солай қабылдайтын болады психологияда оқып жүріп ұққаным ә, баланың өміріне есеюіне өзін тануына жалпы анасының әсері өте көп анасы бүкіл әлемі анасы бары анасы қорғаны ә? бала дүниеге келген соң анасының бір бөлшегі деп сезінеді өзін осы тұста да сізден сұрағым келіп тұрғаны сауал баланың есею процесіне психологиялық есеюіне анасының және әкесінің рөлі қандай өте өте дұрыс орынды сұрақ өйткені ә, балалық шақтан келеді ғой бәрі а ә, балалық шақ ата анадан келеді сол үшін ананың шексіз жаңағы шартсыз мен әкенің батасы керек та да? мойындауы батасы енді тұлғалық мойындауы сол кезде сізге өмір сүруге бақытты болуға рұқсат егер ата ана оны бере алмаған болса онда тұрған ештеңе жоқ өзіңіз тұлға ретінде өзіңіз есейген кезде ол ата ананың ә, ол сырттағы адам емес ол сіздің іштегі ата ананың көрінісі іштегі бейнесі қалай сіз мысалы қабылдайсыз суық дедіңіз ба ішіңізде суық ата ана болып тұрады ыстық дедіңіз ба ыстық ата тұрады сөйтіп қалыптасады үш жасқа дейін қалыптасып болады одан кейін үш жастан жеті жасқа дейін вообще то идепальный фаза деген жыныстық фаза сіз әлеммен әрекеттесуге көшесіз ол обязательно жаңағы жыныстық қатынас емес былайша айтқанда енді символдық қой идепальный дейді сіз уже әлеммен қалай әрекеттесе аламы соны іздей бастайсыз бір жарым жасқа дейін анаңыздан алсаңыз бір жарымнан үш жасқа дейін әкеңізбен әрекеттесіп мысалы уже мен әлемге не бере аламын менің ә, ыыы қандай қазір қандай қандай бола алады соны қалыптастырасыз одан кейін үш жастан жеті жасқа дейін әлеммен әрекеттесуді үйренесіз энергиялық әрекеттесу басқалармен әрекеттесу мысалы соны үйренесіз сол сияқты жаңағы ә, атананың ата рөлі соны беру жақсы жалпы міне мысалы адам бала кезінде ата анасының махаббатын ала алмады дейік әсіресе анасының махаббатын алмады дейік иә инфантильді психологиялық тұрғыдан есейе алмай қалған ылғи бала позициясында жүреді делік бұл тұста оған жалпы психология психолог көмекке салады сауалым мынандай психолог адамның психологиялық есеюіне қалай көмектеседі психолог деген енді былай символды айтқан кезде әкенің орны болады ананың орны болады әке мен ананың қосынды түрі болуы мүмкін да махаббатты бере алады да қабылдайды да не айтса да не істесе де қандай қылық қандай мінез шығарса да оны қабылдап отырады психолог оны психолог үндемей отырғанға ойлап қалу мүмкін кейбір адамдар әшейін жай ғана тыңдай береді психолог болған керемет екен ғой әшейін тыңдап адамның ақшасын ала береді деген сияқты психолог жаңағы келген клиенттің егер түсінер адам болса ішкі өмірін түсіре алмай тұрғанын тсүріп отырады сол үшін эмоциясының бәрін қабылдап отырады сезімдерінің бәрін қабылдап отырады сол кезде жан ауыртпашылығының бәрін тарқатуға кеңістік беріп отырады оған баға бермей оны бар түрінде қабылдап одан кейін реттерін келтіріп айтатын сөзді айтып айтпайтын сөзді айтпай алып қалып адам дайын болған кезде ғана айтып жаңағы былайша айтқанда әкесі мен анасының енді уақытша сол бір сағатша орнын басатын адам ол үшін өте көп тәжірибе керек өзінің жаңағы ішкі анализі керек ішкі терапиясы керек сол үшін жаңағы психологиялық даму шексіз деп сол үшін айтамыз ғой бала енді түбі үйінен кетеді иә мектеп бітіреді жұмысқа тұрады немесе университетке түседі оқуға кетеді ауылынан қалаға кетуі мүмкін яғни түбі ата анасынан бөлек шығады қыз тұрмысқа кетуі мүмкін Жекес отбасын құруы мүмкін деген сияқты мұны жалпы психологияда баламен ата ананың сепарациясы деп жатады біз солай айтып жүрміз иә енді бала мен ата ананың сепарациясы қалай жүру керек а, негізі жаңа айтып отырмыз ғой ата анасы бүкіл әлем деп негізі бүкіл әлем ол анасы өйткені анасының құрсағында тоғыз ай жатқан кезде расында да космосы бүкіл әлем анасы болды Акесі ә, негізі шектеу болып келеді сыртта да әлем бар екен ғой мен әлемнің билеушісі емес екенмін ғой деген ой қалыптасады да басқа да адамдар бар екен ғой әкесі пайда болған кезде ол шектеу болып келеді расында мен тек қана анам тек қана маған тиесілі емес екен ғой басқа адамдар бар екен қой, ғой жанымда деген ой қалыптасады ал жаңағы ә, сепарация дейміз ғой балаңды аясаң аяма дейді ол жаңағы ә, табалап ұрыс қина деп сөз емес бірақ ә, балаңа өзінің жеке басына келген қиындықтарына қорқпа, ол оған ие бола алады ол оның шешімін міндетті түрде таба алады қазір таппаса үйреніп барып табады ол енді өзінің өмірі ғой не істесе де өзінің өмірін өзі сүреді егер көмек сұрайтын болса көмектесе алатындай қиналған жерін түзеп айта алатындай жағдайда болсаң жеткілікті қалғанын өзі тауып алады сұрамайтын да шығар мүмкін соған өгі, егер жаңағы көмектесуге дайын болсаң сол тіреу сол сыртқы тіреумен ақ қанаты ашылады одан кейін жаңағы айтып кеттік қой анау ыыы ә, ішкі тіреу депші атана қалыптасқан атана ішкі тіреу мен кіммін мен тұлғамын ба тұлға емеспін ба сыртқы тіреу деген болады да басқа адамдардан сұрай саласыз мысалы әке шешеңіз бар екен өзіңіз тұлғасыз бірақ олар бар ол да сыртқы тіреу егер мен жаңағы шамам жетпесе мен сүйене аламын деген ойдың өзі жеткілікті сүйенесіз ба сүйенбейсіз ба екі талай бірақ сол ол сыртқы тіреу толығымен жеткілікті мысалы еліме сүйенуім мүмкін мен қазақпын деп мен адаммын деп адамзатқа сүйенуім мүмкін мен жер бетінде әлемде өмір сүремін деп жерге сүйенуі мүмкін да ол да сыртқы түреу мен галактикама сүйенуім мүмкін тағы бір сауал жалпы бала позициясында жүрген психологиялық тұрғыдан есеймеген адамды психолог ретінде мысалы иә сіз қалай танисыз қалай тануға болады қалай білуге болады көбіне басқаларды кінәлайды маған бермеді маған істемеді мені ренжітті мені жылатты мені құлатты деп сөйлейді да мені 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 авторлық позиция болмайды ондай кісілерде рахмет жанат осымен жаншипа психологиялық подкастының бала позициясынан психологиялық ересек адам позициясына өту психологиялық есею тақырыбына аналған эпизоды тәмам подкастымыздың басқа да эпизодтарын азаттық сайтынан Apple podcast подкасттан Spotify платформаларынан таба аласыз платформалардың іздеу жүйесіне жан -шипа» деп терсеңіз подкастымыздың барлық эпизоды шығады азаттық сайтын оқып жан шипа подкастын тыңдай жүріңіздер келесі эпизодта кездескенше сау болыңыздар